бай болғың келсе, мына оқиғаны міндетті түрде тыңда. Алла бір құлына үлкен байлық береді ғой. Оның жүзімнен екі бағы болады. Және оның сыртын Алла құрма ағаштарымен қоршап береді. Бұл қазірдің өзінде байлардың арасында енді менің бағым бар деп ценіттетілетін нәрсе ғой. Ол кезде бұл тіпті есепсіз байлықта. Алла бұны мен тоқтатпай екі бағының арасына егін береді. Екі бақта өзінің жемісін тоқтаусыз беріп тұрады. Өспей қалды, түсіп қалды, бермей қалды деген әңгіме жоқ. Біз оған ешқандай зұлымдық, қиянат жасамадық дейді Құранда. Оның жемістері толығымен беріліп тұрды. Тіпті екі бақтың арасына егін берді. Және енді оның барлығын суару керек қой. Соның ортасынан Алла өзен ағызып береді ғой. Қараңшы, не деген байлық. Бірақ бұл байғұс ризық несібін көтере алмады. Қасындағы жолдасына барып, саған қарағанда менің мал дүнием көбірек, бала шағам көбірек деп мақтана беретін болған. Құранда айтады, оның бір кемшілігі ол өз өзіне зұлымдық жасаушы дейді. Ол деген сөз берушіге шүкіршілік ете алмайды. Мен бұған лайықпын, өзім жеттім, енді мен болмағанда кім енді деп тәкаппарлануда. Ондайларды Алла өз өзіне зұлымдық қылушы дейді. Неге зұлымдық қылушы? Себебі Аллаға шүкірлік етпеу сол ризық несібенің кетуіне негізгі себеп болады да. Сөйтіп ол бай не дейді? Мен бұл нәрсені ешқашан таусылады деп ойламаймын. Және қиямет келіп қалса, арғы дүниеде де менің жағдайым тура осындай, немесе бұдан да жақсы болады дейді ғой. Дүниеде бай болғанға Алланың любимчигімін деп ойлап қалған ғой. Бірақ Алланың сүйікті құлы болуға ешқандай әрекет жасамаған да. Бірақ Алла құлын жазалауға асықпайды да. Бұның досы арқылы ескертулер жіберіп тұр. Сен неге Аллаға күпірлік қылып жатсың? Одан да сен бағыңа кірген кезде бұл Алланың қалауы, Алладан басқа ешқандай күш қуат жоқ деп айтпайсың ба? Мені мал дүние тұрғысынан, бала шаға тұрғысынан кемсіткенше дейді. Қараңшы, Алла бізге керемет дұғаны үйретіп тұр да. Бізге бір ризық несібе, бір нығмет келген кезде машалла, ля қуата илля билля деп айтуымыз керек екен. Сол кезде оған көз тимейді, бәле келмейді екен. Досы сөзін жалғастырып, Алла маған сенікінен де артық нәрсе беруі мүмкін. Ал сенің бағыңа бәле жіберуі мүмкін. Және өзенді тұңғиыққа түсіріп, оны шығара алмауы мүмкін дейді. Шынында тура солай болады. Бағы қурап, жүзімдері шіріп, бақшасына бәле келді. Байғұс бай қолын ұрып, әттеген ай, мен Аллаға серік қоспағанымда ғой дейді. Алладан басқа оған ешкім көмектесе алмады. Және ол жеңіске жеткендерден болған жоқ. Нағыз достық ол тек Алланың тарапынан. Ол ең жақсы сауап беруші, ең жақсы сый беруші. Бай болғыңыз келсе, біреудің сынағынан сабақ ала білейік. Бай болсақ, жомарт бай болайық.